Elдің көшірді балаларыма Моңғол итінің тұқымынан бір жас күшік тауып әкеліңдер дедім. Бірер ай болған жас күшікті әкеліп, кәдімгідей шомылдырып, тазалап, бейпылыма тапсырдым. Ол кәдімгідей таза тамақ беріп асырады. Бөрбасар деген ат берді. Қалада тұрып, ит асырағанды өлердей жек көруші едім. Осы шешімге неліктен келгенімді күні бүгінге дейін түсінбеймін. Шекарадан тірі хайуан алып өтуге тиісті заңға сәйкес тиісті құжаттарын өзім заңды жолмен дайындап бердім. Мойнына тағатын ресми нөмірі, мал дәрігерінің анықтамасы дегендей кәдімгі анкетасы болады екен. Сонымен ұшаққа отырар кезде қойнына тағып әкелді. Баянөлгөй өскімен арқалық ресмен алғаш өзімізбен бірге ата жұртқа аяқ басты. Торғайға барған соң еркін өсіп жетілді. Түрі де әдемі аламойнақ. Сондай кеселді. Бөтен адамды үйдің маңына жолатпайды. Ауылдың ұшысқы бойы Қасқырбайдың әкесінен бұлардың иті де кеселді дегенді талай естідік. Бөрбасардың ерекше бір қасиеті, Моңғолиядан барған кім болса да, етегінен бір иіскейді де еркелеп аяғын ұрынады. Келесі жылы Амантоғай ауданының Спенияқ совхозынан келген ақын Байғалымның өмірі алғаш көріп тұрса да, иіскелеп еркелегенін қайтерсің. Байғаш бірнеше күн қонақ болып, қайтарда автобус аялдамасына дейін еріп барып, дөң асқанша шоқиып, артынан қарап отырды. Менімен бірге қайтты. Байғаш кейінірек Бөрбасар деген дастан жазам деп жүрді. Сөйтіп бөртуіміз өзімізбен бірге келген елдің көсі сияқты көрінеді. Ауылдағы М, Қ, Ы есімді үш кісіге ерекше өш болды. Егер айтатын тілі болса құпиясын бөрту өз айтар еді. Екінші жылы жергілікті жердің төбеттерімен алағап 9 күшік тапты. Ауыл балалары сәл ерсейген соң бір-бірден алып, Соңғыбай балдызым ерекше ақ түсті күшігін асырады. Күшіктері жүндес, денесі зор, нағыз Моңғолдың таңқары, қасамбасы. Ат үстінен кісіні жұлып алатын тайыншадай ұранқай қалқының төбеттерін еске түсіреді. Бір күні баздағы күзеттен үйге таяп қалып ем, біздің қора маңынан тарс еткен мылтық дауысы естілді. Алдымнан қашып бөрту шыға келді. Тездетіп қораға келсем, ойбайлап біреу жатыр. Қасында зоотехник Болат тұр. Себебін сұрасам, мал дәрігері Нұрсейітке оқ тиіпті. Үйде адам жоқ кезде екеуі бос жүрген Бөрбасарды атпақ болып, үй мен қораның арасынан өткізіп, екеуі екі жақтан атпақ болады. Көлделең өтіп бара жатқан бөртудің атқан Болаттың оғы Нұрсейіттің жамбасына тиіп, Нұрсекен қалпақтай ұшырады. Болат сасқаннан дереу совхоздың камазынан мал дәрігерді салып алып, аудандық ауруханаға жөнеледі. Сөйтіп бөртуіміз бір тапсырыстан, ажалдан аман қалды. Ауылдағылар киесі бар ит деп үй маңына жоламайтын болды. Келесі жылы қыста сарайда тұрған екі биені бөртуден болып ала алмаған ұрылар түнде атып кетіпті. Сөйтіп аяулы итіміз екі бие үшін құрбан болды. Бөртуімізді ақ жауып қораның ішіне көмдік. Ал ұрылар егескенмен ертеңінде екі биемді де сойып алдым. Осы оқиғаның соңы сөз болып әрең басылды. Қалған бір күшігіне тағы да Бөрбасар деген ат қойып, шынжырмен байлап ұстадық. Нағыз қасқыр сол болды. Оны 1997 жылы Қима ауданының екінші қыстағында қыста ұрлап кетті.
Дәл сол күні бош жүргенде көрші орыстың үйіне ылыққан қаншық етіп келген біреу ұрлапты. Төбетті осылай ұрлау осы жақта сыналған әдіс деседі. Жоғарыдағы соңғыбай балдызым асыраған ақ күшік таймас мау бастау болды. Соқаң Монғолияға қайта көшіп кеткенде, қазіргі Астана маңайындағы Порбер ауылында інім Қызырбек алып қалып. Сол таймастың бір қылмысы әлі күнге есімде. Байлау ұйықтап жатқанда орыстың бір алқаш қатыны таймасты басып кетіп, қатынның балтырынан қауып алады. Есін жинаған алқаш иттің есін сотқа беріп, молырақ айыппұл салып, олжаға кенелгісі келеді де, қимадағы тәуелсіз сот Колховқа арыз береді. Емделу үшін Астанаға барғанын, 42 мың теңгеге дәрі алғанын айтады. Алғашқы сот жиналысына иттің есі делінген Чәмча жеңгем шақырылып, тергеу кезінде қысымы көтеріліп кетіп, қалжылдай бастағанда, судьямен дауласып, шошып кетіп, сот процесі аяқталмай қалады. Содан күндердің бір күнде сот мені шақыртып, жеңгең үшін сен жауап бересің деді. Жеңгемнен мән жайды толық естіген соң сотқа қатысуға келісімді бердім. Өзімше мұқият дайындалдым. Сот жиналысына орыс қатынның адвокаты бір куәгер қатысып, сот жұмысы орысша жүрілді. Мен қарсылық білдіріп, тек мемлекеттік тілде өтуін талап еттім. Сонымен Колхов маған бір орысша қағазға қол қоюымды айтып, тілдей қағаз берді. Іштей оқып оққаным, таймастың қылмысына қатысты жалған әс айтсаң, пәленбай статья бойынша жауапқа тартыласың депті. Түсінбедім, қазақша түсіндіріңіз дедім. Соттың хатшысы қазақ қызы, аудармашылық қызметті қоса атқарды. Колхов менен орысша сұрайды, оның сөзін хатшы қыз маған қазақшалайды. Қазақшасы да жетісіп тұрған жоқ. Менің қазақша жауабымды орысшалап Колховқа жеткізеді. Орыстардан тағы осы тәсілмен жүргізеді. Мен тура қарсы шабуылға шықтым. Орыс қатын ұйықтап жатқан иттің үстіне мас болып келіп өзі қалаған. 42 мың теңгеге дегені жалған сөз. Астанаға барып көрінген дәрігерінің анықтамасы, жарақатының ешбір анализі дәлелі жоқ. Алдыңғы сот жиналысынан бері жеңгемнің денсаулығы нашар, Алматыда емделіп жатыр. Сондықтан ешбір дәлелсіз жалған куәгермен жеңгеме жала жапқан үшін моральдық айыппұл 1 миллион теңге төлесін. Егер талабым орындалмаса, Біріккен ұлттар ұйымының халықаралық адамдар құқығын қорғау ұйымына өтініш білдіремін. Мен Монғолияда сот орнында штаттан тыс халық телі қызметін 10-нан аса жыл істеген тәжірибем бар деп тепсіндім. Осыны естіген соң даулескерлер қалдырып, мені сыртқа шыға тұруымды өтінді. Қайта кірген соң судья менен айтқандарымды қағазға жазып беруімді өтінді. Орыстарды қайтарып жіберді. 2 параққа толтырып жазғандарымды шала шарпы қарап шыққан соң, қазақша әжептәуір сауатың бар екен, қайта бер, қажет болса тікелей шақырамыз деп қоя берді. Бұлардан аулақ жүрген дұрыс деді ме, дело жабылғандай болды. Расында бізді түк білмейтін надандар деп ойласа керек. Сөйтіп таймастың бір қылмысы осылай жабылды. Келесі қылмыстары туралы Қызырбектің әңгімесі таймас қазақ баласына тимейді екен. Орысты көрсе қуып жүріп қабады екен. Бір кемпірді қауып алып оған күріш ішіп жем беріп, енді бір алқаш орысты қапқанда арақ беріп ауыздарын жапты. Әбден қартайғанда босатып жіберіпті. Бір күні жоқ болып кетіпті. Жақсы ит өлімтігін көрсетпейді деген рас-ау. Сөйтіп Монғолияның даңғар паралының тұқымдарының тағдыры солай аяқталып, адамдар өмірінде кеше де бүгін де
Böğürbasardan tömen teksiz adamдар bola beretinine göz jetkizdik. Tayyip Tevkeýoğlu. Okuwan kabyl etmedi.